Еліміздің отын энергетика орталығы саналатын Екібастұз қаласына биыл 60 жыл. 1939 жылы бұл елдімекен жұмысшы поселкісі атанған. Сол жылдары 4 көмір шахтасы мен қорғасын және шойын балқыту пештері мен шағын зауыттар пайда болды. Ал 1957 жылы қала мәртебесі берілген. Бүгінде Екібастұз 150 мың тұрғыны бар заманауи өндіріс ошақтары шоғырланған, келешегі кемел қалаға айналды. Сарыарқаның төсінде сән түзеген әсем қаланың Екібастұз аталуының себебі бар. Ел ішінде кезбе қосым атанған аңшы жігіт қазіргі қала аумағынан тасқа ұқсас зат тауып алады. Ұмытып қалмайын деп ол жерге тұздан жал жасап, үстіне аттың қураған Екібастұз сүйегін қойып кеткен. Екібастұз атауы содан қалыпты. Кейін ол жер тас көмір кенішіне айналған. По свидетельству историков. Тарихшылар көмір кеніші 1866 жылдың 12 маусымында табылғанын жазды. Араға бір жыл салып, кен өндірісінің маманы Александр Бернадакидің 1867 жылдың 21 шілдесінде жасаған топографиялық картасына Екібастұз көмір деген атаумен жаңа елді мекен қосылады. Аңыз әңгіме болғанымен Қосым Пішенбаевтың ағылшындарға жалданып жұмыс дегенін тарихи деректерде растайды. Екібастұз көмірін тапқан кенішінің немересі Амантай Есімбаев атасының еңбегін қазақ ғылымының көшбасшысы Қаныш Сәтбаевтың өзі жоғары бағалағанын мақтан тұтады. Қаныш Сәтбаевтың телеграммасы болған біздің үйде Қосым Пішенбаев атқа деп жазған. Сіздің тапқан Екібастұз көмірінің үлкен болашағы зор деп. Жердің кеңдігін, сапасының молдығын айтқан ғой телеграммада. Бүгінде шаһардағы Богатырь көмір кеніші еліміздің энергетика өндірісін 70% қара алтынмен қамтамасыз етіп отыр. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы қарсаңында Екібастұзда заманауи диагностикалық орталық қолданысқа берілді. Индустриалдық жобалардан бөлек соңғы жылдары шағын және орта бизнеске көп көңіл бөлініп келеді. Өткен жылы бізде көптеген кәсіпорындар ашылды. Оның ішінде раушан гүлдерін өсіретін жылжай кешені бар. Оның аумағын біз биыл 5 гектарға кеңейтіп, қызанақ өсіруді қолға аламыз. Сондай қаладан 40 шақырым жерде орналасқан Шідерті кентінде алғаш рет Қазақстан бойынша қысқы дизель отынын шығаратын қуаттылық 30 мың тонналық өндіріс іске қосылады. Шаһардың даңқы алысқа кеткен. Бұл супермарафоншы есімі Гиннестің рекордтар кітабына 7 мәрте жазылған Марат Жыланбаевтың отаны. Қазір қаланың мерейтойын арнап жаңа рекордты бағындыруға дайындық жүріп жатыр. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Аминицкий, хабар 24, Павлодар облысынан.